Бұл аптада ән салады мамандар жобасының жартылай финалының алғашқы айналымы өтті. Бұл жолы 6 топ, 6 мамандық елері өнер көрсетті. Олар өрт сөндірушілер, географтар, тазалықшылар, күзет қызметі мен жоғарғы оқу орнының оқытушылары, және визажистер. Енді бұл топтардың жартылай финал күнгі дайындығына назар аударайық. Жарқыраған, өзіңді қалай табам, жұлдызға жет алдым ба, менің саған белгісі жан. Қасылғын тап жүрді қыз дегенің, қыз дегі ғой менің де, қыз дегенім. Күлімдеп жатқан көлден, көңірай шалғын белден, құбыла соққан жерден, айналайын. Кел сырласайын, кел сырласайын, қосылған солай көтеген. Өзінен едәуір жас үлкен топқа тәлімгерлік еткен Айдын Жұмақан жастығына қарамастан, тазалық сақшыларына бар білгенін үйретуге тырысты. Дайындық барысында да үздіксіз қадағалап, бірге жаттығумен болды. Бұрын жай бейт жүршеніз, қазіп кәдімді бейт қимылдайтын болсын. Мұқты керемет маған ұнады. Кішкене басында бастағанда кішкене қысылады екенсіз, ондай қысылмай өз өзіңізді еркін ұстаңыз, иә? Айғалай беріңіз, онда тұрған ештеңе жоқ. Бәрі мықты, күшті, маған ұнады. Бұл аптада бақ сынайтын 6 топтың 6 тәлімгері түсірілім алаңында болып, қолдау көрсетумен жүрді. Осы орайда ән салады мамандар жобасының күнделігі тәлімгерлерден әр топтың жартылай финалға дайындығының деңгейін сұрап білді. Барлығы өлең айта алады, есту қабілеттері бар. Әуелен айту үшін ең бастысы сол жаңа дауыс, нотаға түсу, есту қабілеті жақсы болса болды. Ары қарай жұмыс жасауға болады. Бірінші турдан өткеннен кейін маған шамалы оңайлығы болды. Көзім жетті, бір жағынан сенім пайда болды ол кісілерге. Не деген киім мынау? Деген қарасыңдар ғана мен. Олимпиада. Олимпиада. Қазақстан намысын қорғап жатыр. Олимпиада. Қазіргі екінші айналымда шығуында әрине үлкен өзгешелік бар, үлкен өсу бар, оны барлығымыз байқап отырмыз. Өткені енді топ болғаннан кейін 5 адам деген ол көп аз адам емес, сондықтан да 5 адам бір әнді айтқан кезде барлығы унисон бір дауыспен әнді айта алмайды. Ол екінші дауыс ұстау керек, үшінші дауыс ұстау керек деген сияқты. Осы тұрғыда біздің жігіттер, күзет қырандары өте жақсы дайындық көрсете алды. Басында шынымен андай қиын болатын. Әр әнге тоналистқа ешқайда түспейді. Біреу жаман айтады, біреу тамағын қос жүреді деген секілді. Сол себепті вокалистермен арнайы осы жобаның вокалистермен отырып, бірге отырып, біз бәрін дайындадық. Қазір енді жақсы деген алпай бірі. Ал белгісі жан әнімен шыққан жалын жүректілер тобының мүшесі Руслан Хамитов осы әнге әр беретін рэпті өзі шығарып қосыпты. Бірінші айналымда қазылар алқасын ықыласын иеленген Алма тобы жартылай финалда сүрінді. Сарапшылар қазақшалары жетпеді десе, өздері берілген тапсырма көңілдерінен шықпағанын айтты. Өз тарапымыздан әттен деген сәттеріміз ол ең бірінші ән таңдаған, әнді таңдап берген кезі бізге. Әрине біз ол әнді өзіміз таңдаған жоқпыз. Біз ол әнді басынан ақ бұл әнді айтпай қояйықшы, басқа ән айтайықшы, мүмкін басқаша ән айтамыз деп сұрандық, бірақ сонда да сендерге осындай ән берілді, соны айту керексіңдер деп.
төртеуіңіз өзіңізге ұнайтын маған осы жерден жеткізіп беріңіздерші. Төртеуіңізді қазір айтыңыздаршы, өздеріңізге жүректен шығатын ат. Біз халық бәріміз сұрайықшы қазір. Қандай ән айтқыламыз? Ал қазақша болсын. Ал енді жеткізіңіздерші. Жарайды осы. Сіздердің керемет ән айтқандарыңызды, керемет билегендеріңізді көрікті. Бұл жол сіздердің неге солай жұмыс істемедіңіздерді біз өзіміз талап қойып жатырмыз. Иә. Неге солай сіздер орындамадыңыздер деп біз сіздерге, сіздер үшін мен жүрегім ауырып жатыр да. Иә. Ал топ тәлімгері Дастан Оразбеков дайындықтың жоғарғы деңгейде болғанын алға тартты. Топтың деңгейі бүгін әлдеқайда жоғары деп айтсақ болады, өйткені сапаның жақсы болуы ол үнемі дайындықтың арқасы деп ойлаймын. Енді бұл кісілер өздері мұғалім, ұстаз кісілер болғаннан кейін бір жауапкершілігі өте бір жақсы ұстанатын кісілерді, сондықтан да бұл кісілер дайындықтан ешқашан да көз үзген емес, қол үзген емес, сондықтан да әр дайындық сайын бұл кісілер қазір ашылып жатыр. Жартылай финалдан кейін жобамен қоштасқан тағы бір топ. Тазалық сақшыларында да ешқандай өкініш болған жоқ. Жоба ұйымдастырушыларына алғыс білдірген тазалықшылар өнерлерін жеңіске балады. Біз айтпаймыз, біз жеңілдік, біз неғылдық деп. Біз қайта осы жобаға, осындай деңгейге жеткеніміз үшін біз үшін жігіттер айтыңдар. Үлкен қуаныш. Бір ненің, мүшенің бақыты бұл. Басқалар ол шыға салып талай неден тақтан тайғандар бар. Сүрінбей осы уақытқа дейін келдік. Біз еш уайымдап неғып тұрған жоқ. Соңғы шешімнің біріне келгенде сарапшылар арасында дау туды. Бірі жалынды географтар жобаны жалғастырады десе, енді бірі сәнді қыздар тобының жобада қалғанын қалады. Дегенмен таңдау біреу, шешім ортақ болуы тиіс. Нәтижесінде сәнді қыздар тобы жобамен қоштасты. Ал қыздар жағы бұл шешіммен келіспейтіндерін білдіріп, өкпе реніштерін айтты. Қимай, жалынды географтар емес, сәнді қыздармен қоштасамыз. Дау болса, неге соңынан шешпен, неге сахнаға екеуін шығарсыңдар? Қыздар, жігіттер, қайтадан біз мына жерде дауым батыр, сіздер тағы айтып көріңіздер. Ән берсе сол жерде, жанды дауыста осы жерде айтып беріңіз. Сіз айтып беріңіз, сіз айтып беріңіз, сіз айтып беріңіз, сіз айтып беріңіз. Ешқандай дайындықсыз сол жерде бірден айтып беріңіз. Мен сол кезде келісер едім. Сол кезде біз нашар айтсақ, мен ешқандай немен ренжісіз үйге кететін едім. Ренжісіз қазір ренжіп отырмын. Жартылай финалдың алғашқы айналымында жалын жүректілер, күзет қырандары және жалынды географтар финалға жолдама алды. Қазылар алқасынан сын ескертпе алған жалын жүректілер тобы финалда барымызды саламыз деп уәде берді. Финалда бар жағынан ашылып, қандай немде образ болса да үлкен деңгейде көрсетеміз деген ойдамыз. Сізге осы өлеңді бергенде біз осы образды алып шығады деп осы өлеңді әдейлеп бізге берді. Былай шет жағын естіп қалдым мен бір өлеңді. Финалға жолдама алып тұрып, қуанышын жасыра алмаған, бар жоспарын айтып үлгерген күзет қырандары тобы финалда тіпті басқа қырымыздан танылмыз деп сендірді. Бар күш жігерімізді салып, бізді жаңағы айтып жатыр ғой, сендер қазақи мәнерде өлең айтқанда сендерге жаңағы не жоқ деп, тең келетін адам жоқ деп. Біз енді тек қана қазақи мәнерде емес, басқа да жаңағы қырларымызды, өз өнерімізді көрсетеміз. Ағылшын тілінде, орыс тілінде, қандай тілінде болмаса да өлең айтып шығамыз. Реквизитімен, сахналық қойылымымен, патриоттық сезімдерімен ерекшеленіп, суырылып алға шыққан жалынды географтардың да айтары аз емес. Біздің ойымызша бәрі әділ болды. Толық келсеміз, өзіміздің қарсыластарымызда бәрі мықты болды. Енді негізі осы жартылай финалға жету және финалға өту біз үшін үлкен мәртебе. Үлкен мәртебе, сол үшін енді финалға өткенімізге өте қатты қуаныштымыз және финалда одан да ары қарай жұмыс істеуге, дайындалуға дайынбыз, өзіміздің өнерімізді паш етуге дайынбыз. Жоба күнделігі бағдарламаны дайындауға атсалысып жүрген бірнеше маманмен таныстыруды жөн көрді. Бұл бағдарламаны түсіруге қанша камера қолданылғанын білгіңіз келе ме?
бұл туралы бейне операторлардан сұрап көрелік. Ән саладың мамандар бағдарламасы 2,5 айдан бері әр демалыста көрермендерге көңіл күй сыйлауда. Мен осы бағдарламада видеооператор болып қызмет атқарамын. Менімен бірге 13 оператор студия түсіп жатса, 6-7 оператор сыртта жаңағы дайындықты түсіріп жатыр. Осы бағдарламаны жанынан, артынан, жоғары төмен жанынан түсіріп, сапалы қызмет көрсетуде. Жалпы 20 шақты оператор күнімен түнімен қызмет жасап жатыр. Жобаға қатысушы әр топ, ерекше қырынан көріну үшін реквизит жасаушы жігіттер. Олардың сахналық қойылымына сән беріп, жан бітіруге тырысады. Реквизиттерді қанша уақытта және қалай дайындайтын жігіттер былай шәңгімеледі. Реквизит жасауға бір жұма уақыт бөлінеді, съемка біткен соң келесі командаларға. Сол бір жұманың ішінде 2-3 күні дайындыққа кетеді, сосын 2-3 күні неге кетеді? Жасауына кетеді, іздеп тауына кетеді. Қолдан жасаймыз, өзіміз осы жерден жасап шығара береміз. Осылайша жартылай финалдың алғашқы аптасы да аяқталды. Алда тағы бір алтылық финалға шығу үшін әуе компаниясының қызметкерлерінен құралған 2 топ, темір жол және порт қызметкерлері мен дәрігерлер және құрылысшылар бақ сынаса, өткізіп алмаңыздар.